Бүгінгі видеода мен Roblox'тан Escape Mr. Funny's Toy Shop дейтін ойынды ойнайтын боламын. Бұл ойында біз Mr. Funny дейтін ойыншықтар дүкенінде күзетші болып жұмыс жасайтын боламыз. Біздің мақсатымыз Mr. Funny деген құбыжық ойыншыққа ұсталып қалмай, осы ойыншықтар дүкенінен қашып шығу. Видео шынымен өте қызықты шықты, сол себепті лайк басып, арна жазылуды ұмытпаңыздар. Ал біз, достар, тезірек видеоға кеттік. Мистер Фанни дейтін ойыншықтар магазинінде бүгін біз охранник болып жұмыс жасайтын боламыз. Барлығына сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Нұрлан Қалам. Иә, достар, бүгін біз Roblox ойнайтын боламыз. Осындай жаңа ойын шыққан болатын. Қазір бірге көретін боламыз. Достар, лайк басамыз, арна жазыламыз. Қош келдіңіз. Бұл сіздің бірінші жұмысыңыз осы ойыншықтар магазинінде. Сіздің мақсатыңыз охрана болып, ешқандай ойыншықтардың жоғалып кетпегенін тексеріп отыру дейді. Иә, яғни бізге қарап отыру керек та, достар. Ешкім ұрлап кетпеу керек па ойыншықтарды? Бір дыбыстарды еститін болсаңыздар, бұны тексеріңіз. Светтің сөніп қалғанын тексеріп отырыңыз дейді. Мәссаған, достар. Короче, бізге сәттілік тілеп жатыр. Мәссаған, достар, мен түрімді қараңыздаршы, менде осындай кепка бар екен, security дейтін. Достар, менде де кепка бар, қараңыздар. Бірақ мұнда security деп жазылып тұрған жоқ, әрине. Кеттік ал, ойынды бастайық. Мистер Фанни деп аталады бұл магазин. Ну не, адамдар жүр да мұнда. Не істеу керек маған, айтпақшы? Комната хранения. Не дыбыс мынау, маған тексеру керек дейді. Ал давай ал. Маған питаниені сөндіру керек, а қосу керек дейді керісінше. Бұл есікті ашу үшін. Маған оны істеме деп айтқан, бірақ менде басқа амал қалмады. Ал давайте кеттік ал. Мұнда барамыз ал. Персоналға кіретін, о, біздің кіретін жолымыз. Мәссаған, мұнда адамдар жүр да, достар, өзіміз ойнауымыз керек еді негізі. Бұл жер қараңғы екен, маған фонарикті қолдану керек. Иә, фонарикті қолданамыз, достар. Опа, ё-моё, бұл хоррор ойын ба, не? Да ну. Кеттік ал, питаниені қосайық. Так, потянуть. Все, қостым. Қостым ал, достар, енді. Енді. Еба, не дыбыстар мынау? Не болды мынау? Біреу магазинге кіргендей болды. Достар, біреу магазинге кіріп кеткен сияқты, ал кеттік ал. Тексеріп қайтайық. Ашамыз. Кім кірді? Мәссаған, бір ойыншық тіріліп кетті ма, достар? Е, мынау дейтін, достар, андай Poppy Playtime сияқты бір нәрсе сияқты ғой да? Біреу қашып кетті ма ана жерден? Мына жақта ойыншықтан біреу тіріліп кеткен сияқты, соған қарағанда. Кеттік ал, комната хранения барайық. Ё-моё. Вентиляцияға кіріп кетті ол. Мына жаққа бара аламыз ба? Мына жаққа бара алмаймыз ба? Бара аламыз ба? Жоқ, мұнда бара алмаймыз. Бізге, походу, жоғарыға бару керек сияқты ғой. Вентиляцияны ашамыз ба, не істейміз? Жоқ, вентиляцияны аша алмаймыз, достар. Мына жақтан өту керек сияқты соған қарағанда. А, секіріп өтіп кетеді екен, достар. Опа, секіріп өтіп кеттім, болды. Мына трубалардан өту керек енді. Өтеміз ал, өтеміз ал, достар. Қызық ойын сияқты, достар, давайте. Ойнап көрейік ал. Ә, тянуть рычаг. Потянуть етеміз. Ал, мына жақта лестница ашылды. Секіреміз, секіреміз, секіреміз. Мына жақта тағы баспалдақ бар екен. Көтерілеміз, көтерілеміз. Смешная игра дейді. Не сонда? Не істеу керек маған? Артынан қазір. Ойбай. Светпен не болған дейді. Алыстан бірдеңе естіп тұрмын. Мен естіп тұрған жоқпын әзірше ештеңе. Қайда барамын, достар? Сол жаққа, оң жаққа? Ебать, мынау кім, мынау кім тағы? Қаштым, мынау ма мистер Фанни дейтін осы ма? Еба, артынан қуып келе жатыр, достар. Қаштым, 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 қаштым. Қайда бару керек маған? Қайда бару керек, достар? Тіке басып жатырмын ал. Дұрыс па мынау? Ема, артынан қуып келе жатыр анау. Ема, достар, қараңыздар. Артынан қуып келе жатыр анау. Мында барамын мен, мында барамын. Мында бірдеңе бар сияқты ғой. Қаштық, достар, қаштық. Е, мен, достар, айналып жүрген сияқтымын бір жерде. Выход таба алмай жатырмын мен. О, таптым, таптым, міне стрелка көрсетіп тұр. Все, болды, мистер Фанни. Мен сенен қашып кететін сияқтымын қазір. Достар, қашып үлгереміз, уайымдамаңыздар. Барлығы жақсы болады. Қазір қашамыз. Но бізді ұстай алмайды деп ойлаймын. Выход дейді. Все, болды. Фу, yes! Қашып кеттім мен, достар, анадан. Мені ұстай алмады ол. Жалғастырамыз. Жалғастырамыз паркурымызды. Кеттік. Ойбай! Құлап кеттім мен. Жақсы, ештеңе етпес. Қайтадан көтерілеміз. Ана жерде бір не бар екен? Мына жерде бір кішкене құлап кететін жерлер бар екен. А, міне, мына жерде мынандай бар екен. Қалай секіремін сонда мен? Бүйтіп өтемін де. Ә, осылай ғой, осылай ғой. В общем, оңай ғой, қиын емес. Кеттік ал. Мұнда не бар? Мәссаған, мында, достар, басқа да ойыншылар жүр екен ойнап. Кеттік ал, олар қазір құлайды, а мен болсам нормально бір попыткадан өтіп кетуге тырысамын. Уу-уу-уу. Тоқтаңдар. Все, болды, өтіп кеттім, өтіп кеттім, өтіп кеттім. Смешная игра 2 дейді. Тоқта, мынау не емес пе? Игра кальмардағы емес пе мынау? Красный свет, зеленый свет қой мынау. Е, ана білем, достар, игра кальмардағы. Зеленый. Опа. Ата алмайды мені. Игра кальмар болып кеткен несі, қатысы жоқ. Опа, о, тоқтап үлгердім. Короче, басын айналдырған кезде өтеміз, зеленый болғанда. Қызыл болған кезде тоқтап қалу керекпіз. Оны білеміз қой, достар, бәріміз де. Игра кальмардан көріп алдық, достар, оның бәрін. Давай, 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 давай. Болды, все, өттім мен. Изи! Изи, қиын ештеңесі жоқ, өтіп кетеміз. Жалғастырып жатырмыз. Мәссаған, мұнда лазерлер, лазерлерден секіру керек былай. Опа, ей, тоқта! Ойбай, қалай өліп қалдым мен, достар? Мынау болмады дұрыс, достар, мынау дұрыс емес болды. Қайта, қайта өтеміз, қайтадан былай. Ё-моё, қалай қайта өтеміз, достар? Секіреміз, секіреміз. Мына жерде қалай? А, мына жерде қараңыздар. Опа, осылай болды, өттім, достар. Қиын ештеңесі жоқ. Лифттен көтерілеміз. Қайда бара жатырмын мен вообще, достар? Мәссаған, питание бар ма бізде? Фонарикті алып қояйық қолымызға. Опа, келдік, достар. Тағы да үшінші ойын. Өйстіп неше түрлі ойындардан өтеміз па сонда? Выглядит как игра на выживание. Мне придется избегать гигантского робота, взбираясь на эти блоки. А, блоктарға көтерілу керек болады, бізді ұстап алмау керек анау. Добраться до безопасного места 8 секунд. Қуасыңдар ма? 5 секунд дейді. А, тоқта, жоғары көтерілу керек па маған сонда? Тоқта, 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 дұрыс па, дұрыс па? Көтерілдім. Енді, енді, енді анау келатыр. Мәссаған, анау келатыр, анау Мистер Фанни келе жатыр. Басқаша болып кетті тұр. Мә, анау бәрін сындырып жатыр ғой. Ё-моё, анау бәрін сындырып жатыр. Мен қазір өліп қалмайын ба мен? Тоқта, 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 құлатады анау қазір, бәрін құлатады анау, құлатады. Не істеу керек маған? О, құлап жатыр мен нем. Ё-моё, выжить 21 секунд. Шыдау керек па сонда маған? Еба, мені өлтіреді қазір анау, өлтіреді мені. А, жоқ, өлтіріп тастады мені. Ё-моё, болмады но, достар, болмады но. Пожалуйста, подождите дейді. 10 секунд күту керек маған енді. Жоқ, қиын ештеңесі жоқ. Маған ана жоғарыларға мініп алу керек, барынша жоғарыларға мініп алу керек те, ұсталмау керек. Анау тез жүреді екен, достар, ана машинамен жүр ғой бір біріндей. Кеттік. Ал, новыйдан ашылды. Добраться до безопасного места 10 секунд дейді. Мен соны түсінбедім, достар, қалай ол сонда? Маған тезірек спидранить ету керек па, ана жаққа дейін барып алу керек па или қалай вообще? Или шыдау керек па бірнеше уақыт? Бірнеше уақыт шыдайтын сияқтысың да. Тоқта, жақсы, жоғарыға мініп алайық. Әзірше түсініп жатқан жоқпын, достар, не істейтінін. Жоғарыға мініп алдым. Ал, выжить 34 секунд. 30 секунд, 30 секунд бойы шыдау керекпін ба или ана жаққа барып алу керекпін ба? Анау келе жатыр, анау келе жатыр, достар. Ё-моё, анау келе жатыр, мен жаққа қарай келе жатыр анау. Қаштық, қаштық! Уху! Тоқта, 19 секунд, 18 секунд. Былай, былай. А, мына осы нелерге соққызамыз, оны соққызамыз, соққызамыз, соққызамыз. Мен ана жаққа бару керекпін енді. 10 секунд қалды, достар, 10 секунд, 10 секунд, 10 секунд, 9 секунд, 8, 7, 6. Келе жатыр. Мынаған соққыздырамыз. Давай, соғысып қал. 8, 2, 1, 0. Все, ты выжил дейді. Ё-моё, мен шыдадым, достар, мен шыдадым. Енді выходқа барамыз. Тезірек, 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 Нұрлан. Давай, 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 давай. И болды, өттім. Жоқ, қиын ештеңесі жоқ, достар, өте оңай. Мына жерде істеу керек? Сырғанау керекпін ба? Тоқта. О, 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 сырғанап жатырмын мен, достар. Қараңыздар, құлап келе жатырмын. Мәссаған, мұндайдан кейін, достар, тірі қалмайсың ғой. Мұндайдан кейін денең сынады ғой, мұндайдан кейін, андай құлағаннан кейін да. Складта өте қараңғы. Маған фонарикті қолдану керек. Ал, давайте фонарикті қолданайық. Ал, фонарикті қолданып ал. Опа, түн болып кетті. Ё-моё, хоррор басталды, достар, хоррор басталды. Ё-моё, мен еба, артына шыққан ес. Все, достар, болды, все, аккуратно ойнаймыз енді мына жолы. Кеттік. Ал, қашайық, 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 қашайық. Қайда анау? Еба, анау жүгіріп келе жатыр ғой слишком қатты. Ұста, ананы ұста, мені ұстама, ананы ұста, ананы ұста, мені ұстама, мені ұстама, пожалуйста, мені ұстама, мені ұстама. Мен қашу керекпін. Так, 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 так. Қайда, қайда выход? Қайда выход? Қайда выход? Выход, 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 выход жоқ мына жерде, выход жоқ мына жерде. Братан, қаш, қазір сені ұстап алады. Мында, мында выход осы жақта шығар да. Қашамыз, просто тупо қашамыз. О, стрелка көрсетіп тұр, стрелкаге барамыз, отырамыз. О, все, мен өтіп кеттім. Анау үлгермей қалды. А, үлгерді, үлгерді, үлгерді. Братан, үлгердің ба? Все, болды, үлгердім. Ну, баспалдақпен көтерілеміз. Е, қызық екен, достар, жалпы негізі маған ұнайды, ұнап жатыр маған жалпы, қызық екен. Өтеміз. Ал, мына машинаға отыру керек шығар да. О, отырамыз. Давай, братан, отырасың ба? Давай, отыр, күтемін мен сені. Жоқ, мен күт, мен күт, маған келе жатқан жоқ. Жақсы, өте беремін өзім онда. Мә, өттім. Ал, е, мына қараңдар, машинамен. О, шашковать етеміз па, не істейміз? Че там, дұрыс келе жатырмын ба? Дұрыс келе жатырмын вроде. Мына жерден құлап қалмау керек енді тек. О, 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 құлап қалма! О, құлап қалма! Ай, құлап кеттім лаваға, достар. Мынау болмай қалды, асығып кеттім. Кішкене тормоз беру керек еді, сәл кішкене болсын. Қазір отырып алайын. Анау, анау қайда кетіп қалды? Кетіп қалды ма уже? Машинаға отырып кетті да анау. Жоғары көтерейікші кішкене. А, иә, осылай, осылай ыңғайлы, кішкене осылай ыңғайлы. Иә, бүйтіп тормоз беруге болады екен ғой. Мында тормоз беруге болатын болса болды ғой. Бағана мен тормоз бермей слишком көп, қатты айдап кеттім да. Олай болмайды негізі, кішкене тормоз беріп тұру керек негізі. Өйстіп тормоз беріп, өйстіп айдамаймын ба кішкене? Е, Қалай құлап кеттім мен? Ё-моё, мен бұрылған жоқпын ғой ана жаққа. Жақсы, жақсы, достар, соңғы рет, соңғы попытка. Енді өте алмасам, нубпын енді. Маған жазыңдар комментарийға. Вот енді қазір өліп қалсам, нуб деп жазыңдар комментарийға мені. Нуб деп айтсаңыздар, ренжімеймін қазір бір рет өлсем. А, мында былай екен ғой, мышкамен де, а, мышкамен де управлять етеді екен ғой мында. А, все, болды, түсіндім мен. Кішкене түсініп келе жатырмын управлениесін. Былай, осылай, осылай. Аха, болды. Изи, изи, изи. Жоқ, нуб деп жазбайтын сияқтысыздар сіздер, походу, мен өтетін сияқтымын қазір. А, өттім. А, өттім. Міне, осылай. Былай да өттім. Жоқ, достар, жазбайсыздар нуб деп. Походу, жазбайтын сияқтысыздар. Мен жақындап қалған сияқтымын өтуге. Е, қашан бітеді мынау? Айналып келе жатырмыз, айналып келе жатырмыз. Так, тоқта, тоқта, мына жерде не бар? Мына жерде әзірше ештеңе жоқ. Былай. Хоп! Все, достар, мен нуб емес екенмін. Мен өттім, достар. Ух, нуб болмау үшін, достар, не істемейсің де шеше. Есікті ашамыз. Сменная игра 4 дейді. Төртінші ойын. Сары труба қайда апарады екен ол мен дейді. Ал как көреміз қайда апаратынын. Түсіп кетеміз ал. Ойланбай түсеміз ғой біз. Главный бежать дейді. Мә, бегить дейді. Қашу керек. Қайда? 2D ойын болып кетті ғой мынау, қатысы жоқ. Қашамыз. О, жоқ, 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 артынан анау келе жатыр, қараңдар. Мәссаған, мистер Фанни келе жатыр артынан. Қашамыз, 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 қашамыз. Еба, анау. Жақындап қалды, жақындап қалды, жақындап қалды. Ема, ұстап алады ғой мені қазір анау. Е, ұстап алады ғой мені, жақындап жатыр. Қалай қашамын мен? Ұстай алмаймын ғой. Мен ұстай аламын мен. О, ұстап алды мені. Ұстап алды, ұстап алды. Сонда мен қайта не істеу керекпін? О, мен ұстап алды ғой, мен сонда не істеу керек болдым, достар? Маған сонда не істеу керек, достар? Анау қатты келеді ғой. А, осылай, осылай. А, міне, міне, міне. Тоқта. Қазір мен ұстап алмаса болды қазір. Мынау не? А, мынаны, бомбаны қолдану керек екен ғой. Мә, достар, мен білмей қалдым, ана жерде бомбаны қолданады екен. Иә, иә, болды, енді түсіндім, достар. Бәсе, анау не деп қоямын, анау бомба екен ғой. Мына жерде бомба да соғасың. Типа Марио ғой, достар, мынау. Өтіп кетеміз. Өтіп кетеміз. Өтіп кетеміз. Ё-моё. Давай, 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 давай. Бомба. Все, кет бар, мистер Фанни. Өтіп кетеміз, өтіп кетеміз, өтіп кетеміз. Болды. На изи, на изи трубадан өтеміз. Болды ма? Смело ма? Өттік, болды, все. А мынау неге ашылмай жатыр енді? А, мынау жоғарыға барамыз біз. А, болды, түсіндім, түсіндім. Кеттік ал. Кеттік ал, жоғарыға барайық ал. Жоғарыға барамыз. Баспалдаққа көтерілеміз. Вентиляциядан өтеміз. Осы ойындардың бәрінде өйстіп, Roblox ойындардың бәрінде өйстіп вентиляцияда жүреді екенсің. Постоянно трубаларды секіріп жүресің әйтеуір. Бірақ маған ұнайды осындай паркур ойындары. Маған ұнайды. Кеттік ал. Опа. Мәссаған, не болған мына жерге? Кім мында жатырған? Ема! Не болды? Не істедім мен? Дұрыс емес істеп қойдым да, достар. А, дұрыс емес істеп қойдым мен. Мыналарға тимеу керек та. А, мыналарға тимей өту керек. Иә, иә, болды, болды, түсіндім, түсіндім. Түсіндім, түсіндім. Бұларға тиіп қойма, тиіп қойсам бітті, ана тіріліп кетеді екен. Болды, өттім. Баспалдақтан көтерілеміз, достар. Мына жақтың есігін ашамыз. Бесінші ойын. Кеттік ал. Бесінші ойын қандай болады екен ал? Выглядит как игра «Падающая платформа» дейді. А, TNT Run. TNT Run ба? Мне нужно избегать падающих платформ. Достар, Майнкрафтта ойнадық біз мұндайды. Майнкрафтта біз бұндайларды ойнадық. Бұл чисто типичный не ғой андай? TNT Run ғой. Пожалуйста, подожди дейді. А, күту керек маған әзірше. Мында доп жатыр. Допты алсам не болады? О, ашылды, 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 достар, ашылды. Барамыз. Енді, окей, 5, 6, 4, 3, 2, 1, 0. Басталды ал, басталды ал. Енді қалай? Енді қалай? Ё-моё, а, қызыл болып жанады екен ғой платформалар. Қызыл болып жанады. Онда дым емес қой. Е, онда қиын емес, достар, қызыл болып жанатын болса. Пока мен жақта түсіп жатқан жоқ ештеңе. О, мына жақтар құлап жатыр. Тоқта, ей! Тоқта! Опа, мен құлап жатқан жоқпын әзірше. Мына жер құламаса болды. Ей, тоқта! О, болды, өттім. Фу, достар, бір ретте өлмей өтіп кеттік. Супер изи болды онда мен үшін ана ойын. Ал, енді пойызға отырамыз ба? Тоқта. Пойызға отырдым. Ал, кетейік па бұл фабрикадан? Енді, достар, мен мына ойынды ойнағанда не есіме түскен айтайын ба? Poppy Playtime есіме түсті. Білмеймін не екенін, Poppy Playtime есіме түсіп жатыр бұны ойнағанда. Дәл сөйтіп пойызға отырасың, дәл сөйтіп бір какой-то ойыншықтан қашасың. Мәссаған, ол пойызымыз дейтін қай жаққа бара жатыр мынау? Аспанға кетіп жатыр ғой мынау дейтін. Давай, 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 давай. Секіре ме қазір дейтін ол? Ема! Ей, қайда апарды бізді мына пойыз? Ё-моё, сынды, ну, құлады. Мұндай авариядан кейін тірі қалады ма не адамдар? Ё-моё, мен де құлап бара жатырмын еще плюс. Е, мен де құладым. Мен құладым. О, жоқ, достар. Все, түсеміз. Ема, тірі қалдым, прикиньте, мұндайдан кейін тірі қалу дейтін. Мына охран дейтін, достар, өлмейтін адам екен. «Финальная игра» дейді, соңғы ойын. Мәссаған, соңғы ойынға жетіп қалдық па, не, уже? Кеттік. Ал гранатометті аламыз ба? Гранатометті ал. А, жоқ, гранатометті алмайды екенбіз. Сонда не істеу керек маған? Түсу керек па мұнда? Окей, ал кеттік. Ал, а, менде и так бар екен гранатомет. Атамыз. Ал, ем, анау келе жатыр, келе жатыр, атамыз. О, тоқта, қолдарын ату керек шығар да мынаның. Лазермен атады анау, маған қолдарын ату керек анан. А, қолдарын атамыз, достар, қолдары ғой ана не істейтін. Тоқта, тоқта, өліп қалмайын, өліп қалмайын. Опа, ё-моё, қиын ғой мынау, кішкене тигізе алмай жатырмын мен, достар. Ана, а, жоқ, бір қолын сындырдым. Е, анау қозғала бергесін тигізе алмай жатырмын мен. Маған қарай келе жатыр еще анау. Тоқта, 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 қайда атып жатырмын мен, достар? Тигізіп жатырмын ба мен оған? Давай, давай, давай. А, міне, дұрыс атып жатырмын, енді дұрыс атып жатырмын. О, міне, бір қолын сындырдым, бір қолын сындырдым. Тағы да мында атамыз. А, болды, ататын жерін түсініп алдым, примерно осы жерден атады екен. Жақындамау керек та анау маған жақындаса. Ей, қойыңдаршы, робокс сұрай бермеңдерші менен. Өтіп тастайын бұл жерден. Давай, давай. А, не, қолдары сынбай жатыр мынаның. А, бәрі по очереди сына ма қолдары? А, по очереди сынатын болып тұр ғой мына қолдары дейтін. Тоқта, тоқта, тоқта. Е, мынау босс кішкене қиындау екен, достар, мен ойлағаннан гөрі. А, жоқ, екі қол да сынады. Иногда сынады, иногда сынбайды, түсінбей жатырмын мен. Давай, давай, сыншы, ё-моё, сынбай жатыр ғой қолдары. Давай, давай, міне, вот енді жақсы түсіп жатыр. Давай. О, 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 міне, сынды, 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 бір қолы сынды. Соңғы қолы қалды, достар. Дарамыз, ал. Смело жарып тастаймыз. Мә саған. Давай, бір ретте өлмей өтіп тастайық. Болды, бітті ма? Мистер Фанни, болды ма? Осы істей алғаның осы ма тек? Болды ғой, достар, изи болды мынау дейтін. Е, мындай ойындар, достар, мен таңғы асқа жеймін ғой. Болды, бітті ма? Все, достар, мен лучшиймін ба? Болды, достар, өттім мен. Мында кір деп тұр бізге. Қалай, достар, сіздерге ұнады ма ойын? Маған ұнады, достар. Реально қызықты болды. Кіреміз ал порталға. А, жоқ, портал ма или не? Қайтадан лобби. А, міне, достар. Ойбай, мен түрмеден шықтым ба? А, мен басқа ойынға кіріп кеттім ба сонда? Или қалай ну? Жоқ, мен басқа ойынға кіріп кеткен сияқтымын ғой. Мәссаған, достар, мен басқа ойынға кіріп кеттім. Жақсы, достар, онда осымен видеоны бітіремін. Ұнаған болса, достар, лайк басыңдар, арна жазылыңдар. Бұл мен, достар, жаңадан ашқан Roblox арнам, сол себепті қолдап кетіңіздер. Барлығына рахмет. Келесі видеода көрісеміз. Сау болыңыздар.